адамдар бізде неден өліп жатқанын көп білмейді мысалы. Ауырған сияқты өліп қалады, ауырған сияқты өліп қалады. Бізде сонда үнсіз соғыс жүріп жатыр. Бірақ сіздер алыстан ғана естисіздер. Сіздерге мысалы телевизордан атылып тұрған нені көрсетеді? Бітті, әр жағында сізде не болады? Оның астында біз жүріп жатырмыз. Мына қазан жанып жатса, соның жанында біз оттың жанында жүрген адамдармыз, шыбындар сияқты. Бізді адам басқандар мүмкін үлкен саясаткерлер шыбын сияқты көреді. Біз адамбыз ғой, бірақ солар сияқты. Мы были колонией и до сих пор остаемся колонией. Бала кезінен осылай, дүнияға келгеннен осылай бағы отырмын. Ештеңеге түсінбейді. Сосын кеште байлайым, белінен байлайым, белінің ішіне сыммен бұрап, солай бағы отырамын. Им платят копейки, продолжают платить. И что это значит? Они что, живут в грязном месте? За что им платят? Если это место грязное, их надо тут же отселить. Только лишь для того, чтобы кому-то, какой-то стране, нужно придумать что-то новое, чтобы убить как можно больше людей, и для этого нужен полигон.